Жаңа оқу жылын қалыптар жиінде бастаған мектепте білім беру процесі бір сәтке де тоқтаған жоқ. Санитарлық талаптар қатаң сақталып, қауіпті дерттің алды алынуда. 289 оқушы екі ауысымда оқып жатыр. Сыныптар ұядай жылы. Жаңадан сатып алынған бірнеше оқу кабинеттері де кең әрі жарық. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында мектебіміздің материалдық-техникалық базасы анағұрлым артты. Мәселен, 2019 жылы республикалық бюджеттен 264 миллион теңге қаржы бөлініп, мектебіміздің жылу жүйесі, инженерлік коммуникациясы толық жөнделді. 2020 жылы бөлінген 15 миллион қаржыға білім ошағының ауласын абаттандырдық. Биыл биология кабинетін сатып алуға 4,5 миллион теңге бөлінген болатын, ол да толық игерілді. Бүгінгі таңда білім ошағы адам танымастай өзгерді. Сапалы білім, саналы тәрбие бірінші кезекте дейді педагогтар. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында саналуан мәдени көпшілік шараларды өтуде. Спорттық сайыстарда да жүлделі орындардан көрініп жүр. Біз республикалық пилоттық жоба шеңберінде жеңіл атлетиканы дамыту бағытында жұмыс істеп жатырмыз. Осы орайда федерациядан арнайы жеңіл атлетикалық құрал-жабдықтар жіберілді. Өзге де көмектер көрсетілуде. Мектеп сыныптарында жылу көрсеткіші 24 градус. Автономдық қондырғы алдағы қыраулық қыста сыр бермейді деп сенеді оқушылар мен ұстаздар. Қалымбек Мұхамеджанов, Марат Ахметжанов, Алмас Садуақасов арнайы көкше ақпарат үшін Аршалы ауданынан.